Қазақ өнерінің қара шаңырағы, қазақтың тұңғыш кәсіби театрының шымылдығы 1926 жылы 13 қаңтарда Қызылорда қаласында түрілді. Театр шаңырағын көтеруге ат салысқан дала дарындары Қалибек Қуанышбаев, Елубай Өмірзақов, Қапан Бадыров, Құрманбек Жандарбеков, Зухра Атабаева, Малика Шамаловалар болды. Ұлттық өнердің тұңғыш қарлығаштарының бірі әрі бірегейі хас талант Серәлі Қожамқұлов болатын. Серәлі Қожамқұлов 1896 жылы мамыр айының 5 күні Қостанай облысы Қарабұлақ ауданына қарасты 13 ауылда дүниеге келген. Азан шақырып қойған есімі Серәлі. Бала күнінде анасы еркелетіп, Серкеменің деп атаған. Биыл өмірін өнерменен өрнектеген дала дарыны, саф өнердің серкесі Серәлі Қожамқұловтың дүниеге келгеніне 125 жыл. Қосының ымырасын бұзбай, қаңырларды қолға ұстай алмаймын. Серке Қожамқұлов Сераға деп кеткен ғой. Жалпы ол кісінің тарихтан білетініміз аты Серәлі болған. Сонау осы Қазақстандағы театр өнері егерде Әміре Қашаубаевтан, Құрманбек Жандарбековтен, Қаллеки, Қалибек Қуанышбаев, оның бер жағында Өмірзақов. Солардан деп егерде бастап алады деп алсақ, жалпы соның бірі бірегейі Сераған ғой. Ол кісі орысшалап айтқан кезде корифей дейді. Ол уақыттарда театр деген ұғымның өзі қазаққа алыстау болып тұрған кез. Сол уақыттарда сол дала театрынан басталып, содан үлкен бүгінгі мынау егерде кәсіби театрлар, Қазақстанда қазір 60-70 қазақ театры бар дейтін болатын болсақ, театр бар деп алатын болсақ, мысалға, соның осы барлығы, соның ішіндегі жүрген мынау бүгінгі таңдағы актерлар, режиссерлар, солардың барлығының бастауы мына үлкен ағаштың тамыры болады ғой. Мен ойлаймын, біздің Серке ағаларымыз сол ағаштың тамыры сияқты. Одан бер қарап шыққан оның діңгегі бар. Ол мына Шәкен Аймановтар, мынау Сәбира Майхановалар, біздің апайымыз сол кісінің қолынан бітірдік. Халық әртісі Шолпан Жандарбекова, сол кісілердің мысалға Хадиша Бөкеева. Олар бір ағаштың менімше бір діңгегі сияқты. Ал бүгінгі таңда оның бұтағы бар ағаштың, оның жапырақтары бар. Келіп отырған не бір Қазақстандағы қазір егерде осы бір қазақ өнеріне қазір өзінің былай қалай рухани байлығын беріп отырған, сұлулықты, махаббатты беріп жатқан, егерде үлкен бір осы қазақ театр деген ұғым бара болатын болса, соның бәрінің тамыры осы сол кісілерден бастап алады. Бұлақтың басы, тарих сол кісілерден басқарып. Қарап отырсаңыз, ол кісінің жасы мінекей мынау соған бағыштап жатырмыз ғой, 125 жаста. Ал қазақ театрының қазір өмірге келгеніне әлі 100 жыл болған жоқ. Егерде ең алғашқы театрды, мысалы Қызылордадағы театр деп алатын болсақ, жалпы оның алдында Семейде болған дейді ғой. Мынау 25 жылдары Семейде, мынау бірақ жерде мынау 27 жылдары сол ең деп алатын болсақ, ол әлі 27 жылға дейін әлі біраз уақыт бар бізде, білдіңіз бе. Яғни сол уақытта театр ашылған кездерде біздің серағаңдар, яғни кәдімгі 25-тің, 30-дың кәдімгі орта бұзатындай жасқа келген. Сонда менімше әлі біз зерттеп білген жоқпыз. Серкелер кімдер? Мысалға, мынау орыстарда мысалға 300 жылдай олардың тарихы бар театрдың. Ал Серке ағаларымыздың, Сер ағаларымыздың, о кісілердің мысалға ол шығармашылығы қайда жатыр? Менімше сол кісілер біздің есімізде жүру керек. Себебі олар ең бірінші қиын шағында, өмірдің қиын шағында,
қазіргі кездерде мысалы кей кездерде әртістер мына жағдайымыз былай деуі мүмкін мысалға. Қазір қарасаңыздар, ол кісілер ешқандай үй жоқ, күй жоқ, ақша жоқ. Ол уақытта ешкім айлық та бермейді. Олардың бүткіл алатын ләззаты, олардың ол тек қана рухани ғана ләззат. Жанның ләззаты, халыққа айтылған әнінен. Мен айтар едім, мысалға, егерде осы сол 125 жылдық деген кезде, мына бүгінгі жастарға айтар едім. Әрине, заман бөлек. Әрине, кімге де болмасын, мынау қаражат керек. Бірақ бірінші орынға ол кісілер еш уақытта қаражатты қойған емес. Сен мен әне айтып берейін, сен маған тоқтыңды бер деген әңгіме болған емес қой, болмаса сен мынау тайыңды бер деген. Тек қана өнерге таза берілген, Алла тағаладан келген бір рухтың бір күші арқаларын қозғап, мінекей бүткіл қазақ еліне сондай осы үлкен құдіретті театр деген өнерді алып келді. Қожамқұловтың таңдаулы рөлдері қатарында Майлиннің Талтаңбайдың тәртібінде Талтаңбай, Гогольдің үйленуінде Яичница, Ревизорында Земляника, Мүсіреповтің Амангелдісінде, Қозы көрпеш Баян сұлуында Қарабай сынды сомдаған кезек бейнелері тұрады. Біз енді сол кісілердің көзін көрдік. Мен мысалға өз басым сол Серағаңдардың сахнада қалай ойнағанын көрдік. Ол кісінің жаңағы енді өте қатты есімізде қалған, әрине бүткіл халықтың есінде қалған Қарабайы. Ол кісінің сөйлеген сөздері, Қарабайдікі дегенде бұл жұрттың қызықпайтыны болсаш, тек талап алайын деп отыр. Түс көрсе менің жылқымнан басқаны қойыпты бұл ел көруді. Әй! Сонда сол кісілер көріп отырған кезде біз ауылдағы өзіміздің аталарымыз. Қазір көз кетіп қалды. Достоевскийдің айтатын сөзі бар, Федор Достоевскийдің. Любая революция не стоит слезинки ребенка деген. Мысалға, қандай да революция болмасын, кішкентай сәбидің бір тамшы көз жасына тұрмайды дейді. Ол бір тамшы көз жас таза, сол уақыттардағы кәдімгі табиғи таза дүниені, таза үнді біз сол кісілердің аузынан еститінбіз. Бір ешкім көп нәрсенің бір парқына бара бермейді ма? Кейіннен бәрі өтіп кеткеннен кейін анау жамандар жақсымын деп айқайлайды, жақсылар жақсымын деп айта алмайды. Күнде көріп қасында жүргеннен соң таулардың биіктігі байқалмайды дейді ғой. Жалпы әйтеуір еске алу болмасын деп өз басым ойлаймын да. Ол бір бүгінгі менің айтарым, ең айтар тақырыбым. Оны мүмкін біреу түсінер, біреу түсінбес. Менің айтар тақырыбым сол бір ірілікті жоғалтпайықшы. Сол өмірдің ірілігін, өнердегі ірілікті және азаматтық ірілікті жоғалтпасын бүгінгі келіп атқан 21-ші ғасырдың ұрпағы деп мен тек қана әйтеуір Серке ағамызды еске алу емес, неге еске алдым, ол кісіден не үлгі алдым деген кезде мен осыны айтар едім. Әкеден жаста жетім қалған Серкенің өнерге деген құштарлығын оятуға туған жездесі Жүсіп Темірбеков пен қазақтың әйгілі жазушысы Бейімбет Майлиннің шапағаты тиген. Қызыл керуен труппасының жұмысына белсене араласып, өзінің сахна өнеріне деген қабілет қарымын байқатады. Орынборда Сәкен Сейфуллин, Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірепов, Қапан Батыров сияқты қазақ әдебиеті мен өнерінің белгілі тұлғаларымен танысып, өнерге деген ықыласы арта түседі. Мұхтар Әуезовтің Еңлік кебек трагедиясы қойылып, осында Серке алғаш рет Еспанбет рөлін сомдайды. Серке өзінің актерлық ұзақ өмірінде театр мен кинода ондаған рөлдерді сомдап, қайталанбас шеберлігімен жұртшылық ықыласына бөленіп, өмірінің соңына дейін қазақ өнерінің өркендеуіне үлес қосты. Қазақ киносы алғашқы қазақ кинолары туралы айтқан кезде біз міндетті түрде алғашқы қазақтың актерлық мектебі туралы айта кетуіміз керек. 1926 жылы қазақ жерінде алғаш рет театр тарихы басталса, жалпы театр өнері халық назарына ұсыныла бастаса, кино өнерінің де алғашқы актерлік мектебінің қалыптасуына тікелей осы театрдағы ойнаған артистер атсалысты. Біз бұл жерде бірден
аузымызға келетін ол Серке Қожамқұлов, Қапан Батыров, Шакен Айманов, Амина Өмірзақова, тағы да басқа көптеген артистеріміз, Қалибек Қуанышбаев кино өнерінде де өздерінің алғашқы қадамдарын басып, қазақ киносындағы экран өнеріндегі актерлік мектептің негізін қалаған үлкен көрнекті тұлғалар. Осылардың ішінде биыл елімізде 125 жылдық мерейтойы аталғалы отырған Сералы Қожамқұлов біз міндетті түрде кинотанушылар арасында, өнертанушылардың арасында зерттеу бойынша қазақ киносындағы тұңғыш кино актер деп есептелінеді. Неге? Себебі біздің елімізге алғаш рет Қазақстан тақырыбында түсіріле бастаған Жот, Қаратау құпиясы, тағы да басқа көптеген фильмдерден бөлек Дала әндері деген фильм түсірілген 30-шы жылдары. Бірақ өкінішке қарай, жаңағы жоғарыда атап өткен Қаратау құпиясы, Жот фильмдерінің көшірмесі сақталғанмен, Дала әндері фильмінің көшірмесі сақталмай қалған. Оның астында бір саяси құпиясы бар. Себебі 30-шы жылы бізде Восток кино өндірісін Ілияс Жансүгіров, Бейімбет Майлин сынды үлкен алаш қайраткерлері басқарған болатын. Мүмкін сол кісілердің жетекшілігімен, сол кісілердің тікелей араласуымен түсірілген фильм болғандықтан, ол фильм жаңағы саяси дағдарысқа ұшырап, керісінше жаңағы өзінің көшірмесі сақталмай бізге жетпей қалды. Сол жерде Сералы Қожамқұлов алғаш рет өзінің рөлін сомдаған болатын. Егер ол фильм қазір біздің қолымызға жеткен болса, бұл үлкен бір қазақ киносындағы алтын қордан өзінің орнын ойып алатын туындылардың бірі болатын еді. Одан кейін Қазақстан тақырыбына түсірілген кейін Амангелді фильмі. Енді біз бұл жерден Сералы Қожамқұловтың екінші рөлдегі эпизодтық рөлін көреміз. Жалпы Сералы Қожамқұлов қазақ киносында, біздің ұлттық кинода көптеген фильмдерде бой көрсетіп, өзінің керемет табиғатындағы дарындылығын осы экран өнері арқылы да жеткізе білді. Бірақ ол кісі ешқандай фильмдерде басты рөлдерді сомдамаған. Барлығын қарасаңыз, эпизодтық рөлдерді сомдайды. Десе де, актердің ерекшелігі, оның кәсібилігі сондай, ол басты рөлді сомдаған актердан алдыға шығып отырады. Қазақ киносындағы, алғашқы жылдардағы қазақ киносындағы эпизодтық рөлдердің патшасы деп Сералы Қожамқұловты ауыз толтырып айтуға болады. Себебі бұл кісінің кейінгі түскен Абай әндері, Райхан фильмі болсын, Ақгүл фильмі болсын, сол жерде біз міндетті түрде Серке Қожамқұловтың бейнесін көреміз. Ол әр кейіпкерін өзінің табиғатына сай көрерменге жеткізе біледі, табиғатын еркін аша біледі. Сол үшін Сералы Қожамқұловты тек біз бір жақты театр артисі деп қана қарастырмауымыз керек. Біздің қазақ киносында, оның ішінде ұлттық қазақ киносының алтын қорында сақталған алғашқы Қазақстан тақырыбына түсірілген фильмдерде актерлік өзінің ерекшелігімен көзге түскен, актерлік мектептің үлкен абызы болып саналатын артистердің бірі осы Серке Қожамқұлов. Серке Қожамқұлов туралы біздің кинотанушы, қазақ кәсіби кинотану мектебінің негізін қалаушы профессор Бауыржан Рамазанұлы Нөгербек өзінің бір сұхбатында айтады, қызымен, Сералы Қожамқұловтың туған қызы бар, Салима деген есімді. Сол кісімен кездескен кезде Сераға туралы көп сырластық, көп әңгімелестік. Сол кезде Серағаны бірінші рет көрдім дейді, сол шаңырақта. Сонда Серағаңның фильмдерде түскен, фильмдерде көрсеткен кейіпкерлерінің табиғаты ол кісінің өмірдегі болмысымен өте тығыз байланысты екен. Себебі Серағамыздың өмірде қандай текті адам болса, ол фильмдерінде кейіпкерлеріне қанша қарапайым кейіпкерлер болса да, сол бойындағы тектілікті бере алған табиғатын ашу жолында. Осында бір әдемі естелік айтады, себебі Серағамыз Орта Азия көлем бойынша сол кездегі өз замандастарының арасында алғаш болып еңбек ері атағын иеленген тұңғыш актер.
бірақ өкінішке қарай Серке Қожамқұловтың мына кинодағы, жалпы театрдағы шығармашылығы туралы бізде деректі фильмдер қатары өте аз. Бүгінгі таңда біздің қолымызда бір ғана деректі фильм бар. Енді мерейтойына орай көптеген шығармашылық тұрғысынан зерттеу фильмдері, деректі фильмдері шығады деген үміттеміз. Жалпы мына жағдайды ұмытпауымыз керек. Біздің қазақ ұлттық киносына байланысты тұңғыш ұлттық режиссеріміз Шәкен Айманов десек, тұңғыш ұлттық қазақ актері Серәлі Қожамқұловты үнемі ескеруіміз қажет. Қазақтың төл шығармаларынан бастап, батыс және орыс драматургиясында 170-тен астам кейіпкердің характерін жасап, қазақ кино өнерінің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан тау тұлға, өнердің ерен жүйрігі Серәлі Қожамқұловтың шығармашылық жолы том кітапқа арқау боларлықтай. 1979 жылдың 25 желтоқсан күні Ана жер ана спектаклінде ақсақал рөлінде соңғы рет ойнайды. Арада 6 күннен соң 83-тен 84-ке қараған шағында 31 желтоқсан күні мәңгілік ұйқыға кетеді. Таланттың өмірден өткен күні болмайды, тек туған күні болады. Қазақ өнеріне өмірін арнаған ұлы тұлғаның есімі жылдар өткен сайын жаңғыра бермек.